Атырау облысының Мақат кентінде орналасқан нөмірі 54-ші балабақшаның бүлдіршіндері уланып ауруханаға түсті. Әуелде 12 бала бірден ауруханаға жеткізілгенімен, алғашқы көмектен соң 5-еуі үйлеріне жіберіліп, 7 бала қосымша ем қабылдау үшін қалдырылды. Балабақша қызметкерлері сәбилер ауыз судан улануы мүмкін. Мекеменің ауыз су құбырына кәріз жүйесінің лас суы қосылып кеткен десе, санитарлар балабақшада тазалық нормалары сақталмаған деген қорытынды жасады. Аудандық аурухананың жұқпалы ауруларға қарсы бөлімшесі бүлдіршіндерге жұқпалы ішек инфекциясы деген диагноз қойды. Енді дәрігерлер осы балабақшадағы 140 баланың үйлеріне барып, бір апта бойы ем-дом жасайды. Ал мектепке дейінгі мекеме жұмысы уақытша тоқтатылды. Ішетін суымызға кәріз суы қосылып кеткен. Оны сол 4-ші күні, 5-ші күні түс қайта біздер білдік. Сол ойдан тек аудандық санэпидстанцияға хабарласып, оларға суымызды жібердік. Балабақшаның ішінде бағана санитарлық талаптар сақталмағандықтан сосын питьевой режим дейді, мына су ішу сонан болуы мүмкін. Балдардың ата-аналарына қауіптенетін ешқандай жағдай жоқ, бірақ біздер жеті күн мына балабақшаның бағана 140 баланың барлығын жеті күн біздер бақылаймыз.